Атырауда мұнай зауытын күзететін қызметкерлер жалақының аздығынан наразы. Ең көбі 110 мың теңге алатын жұмысшылар айлығымыз шайлығымызға жетпейді дейді. Жоғары деп саналатын бұл жалақының өзі тек еңбек өтіліне байланысты берілетін көрінеді. Қанша мәрте шағым түсіргенімен сен қозғалмапты. Бұған жауаптылар не дейді? Толығырақ өңірдегі тілші тарқатсын. Мұнай шығаратын бірнеше зауытты күндіз-түні қауіптен сақтап қарауылдайтын Атыраудағы күзетшілер компания басшыларының құрғақ уәдесіне тойған. Айлықты арттырамыз дегендеріне бірнеше айдың жүзі болыпты. Қымбатшылық қысып жұмысшылар шиітте балашағаға нан табалмай титықтап кеткен. Істелген шаруа шаш етектен болса да жалақы жарымайды. Еңбек шарты ұнамаса ешкімді ұстамаймыз дейтін көрінеді компания өкілдері. Сүйгілеу осы арада үй жалдап отқандар бар мысалы адамдардың. Үй жалдап отқандар олар да қиналады. Күйеулерін қысып атыр, шығарып басқа адам алғысы келеді мысалы. Тағы бір ауыз зарплатаны көтермейді. Мысалы, зарплат көтермейді. Айналып келгенде бәрі бір зарплатқа қарап отқан адамдар. А, ұнамаса шығып кет, пожалуйста. Осылай, осылай әңгіме. Бізге январдан бастап өшіреміз деп айтып келатыр. На рассмотрение, на подписи деп. Бірақ қазір 9-шы ай болды сентябрь. Сол сөз әлі келатыр. Бірақ біз енді мына зарплатқа азар жүрміз. Баратын жеріміз жоқ қазір. Шынды керек. Әбден тарыққан күзетшілер бір ауыздан жұмысы тоқтатып тастаған еңбек лайықты бағаланса дейді. Сөздерінше компания иесі 4 ай бұрын айлық 50%-ға өседі деген екен. Бұл уәденің қашан орындаларын білмей дал жұмысшылар. Енді кеше приказ қойылды. Бана түсіндіріп айттым 50%. Оған дейін 10% көтерілді. Общий 60%. Соц пакеттің бәрін бұрын алған жоқ, қазір каждый алады. Соц пакет, материалдық, отпуск, бәріне. Сондықтан приказдың түсетін себебі сіз қайта келіп түсіп, соны қазірден таныстырамын. Компания өкілінің сөзіне сенсек, айлық бүтінде 50%-ға өспек. Егер де іс жүзінде уәде орындалмаса, күзетшілер барлық нысандағы жұмысты тоқтатамыз деп отыр. Райымбек Сафиолла, Айбек Байзақ, Алматы телеарнасы, Атыраудан.